Халық саны мен өнеркәсіптің өсуі газ ресурстарын және оны өңдеу қуатын арттыруда талап етеді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2030 жылға қарай тауарлық газ өндірісінің көлемін 30 миллиард текше метрге дейін жеткізу бойынша маңызды міндет жүктеді. Нақты жоспар жасақталды. Оның аясында Қазмұнайгаз акционерлік қоғамының мажарлық және қытайлық компаниялармен бірлескен жобасы өңірдегі Рожковская газ конденсаты кен орны салтанатты жағдайда өнеркәсіптік пайдалануға берілді. Рожковская кен орны 15 жыл бұрын ашылды. Халықаралық компаниялармен серіктестік жобаны жүзеге асыруда заманауи технологияларды қолданып, озық тәжірибені игеруге мүмкіндік берді. Инвестиция көлемі де едәуір. Салтанатты рәсімде сөз алған үкімет басшысы мұны ерекше атап өтті. Бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жаңа газ кен орындарын барлау және игеру жұмыстарына инвестиция тарту туралы тапсырмасының шеңберінде іске асырылып жатыр. 530 миллион доллардан астам инвестиция тартылып отырған Рожковская кен орны қосымша табиғи газ көзіне айналады. Кен орнынан алынған шикізатты жер қойнауын пайдаланушы жайық мұнай кәсіпорны өңдейді. Компания сұйытылған мұнай газын шығаруға да қауқарлы. Жоспар жүйелі, жұмыс ауқымды. 9 скважина қазылды, тиісті инфрақұрылым салынып, енді біздің жоспарымыз жылына деген 1 миллиардқа дейін. 1 миллиард текше метр газ, сонымен қатар 500 мың тонна конденсат, және де 150 мың тоннадан астам сұйытылған мұнай газы ішкі нарыққа және сыртқа да шығарылатын болады. Жобаның бірінші кезеңінде 5 ұңғыма іске қосылады. Оның біреуі пайдалануға берілді. Келесі кезеңнің жоспарлы уақыты 2027 жылы. Үлескер компаниялар тұтыну көлемін ескере отырып, бұл мерзімді қайта қарауға келісіп отыр. Бастысы қор жеткілікті. Стабильный полка добычи у нас. Ірі жоба, анықталған қор бұл жерде кемі 20 жыл тұрақты өндірісті қамтамасыз етеді. Біз 30 миллиард текше метрге дейін газ көлемі туралы айтып отырмыз. Бұл алынатын геологиялық қор. Одан бөлек кен орнын қосымша барлау мүмкіндігі де бар. Газ саласы мемлекеттің әлеуметтік экономикалық дамуында ерекше орын алады. Сондықтан аталған жобаның тұтас ел бойынша маңыздылығы жоғары. Әсіресе өңір үшін пайдасы көлгөсір. Ең бастысы зауытта жаңа жұмыс орындары ашылып, қазір осы кен орнында 100-ның үстінде адам жұмысқа орналасып жатыр. Ал енді бізге облысқа пайдасы жаңа айтып кеткен, біз Атырау жаңағы Ақтөбе облысынан сұйытылған газ тасып отырмыз ғой. Сол тапшылықтан біз құтыламыз, яғни өзіміздің жаңағы осы зауыттан өндірілген газды пайдаланатын боламыз. Бұл ең жақсы жаңалық деп айтқым келеді. Айта кетейік, кен орнында 2040 жылға дейін 14 миллиард текше метрден астам шикі газ және 7 миллион тонна конденсат өндіру жоспарланып отыр. Ернұр Кінәмә, Рүстем Ишшанов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.